Таразда тағы да есірткі сатушы ұсталды. Ол бұрын сотты болған 45 жастағы азамат. Жедел іс-шара барысында тәртіп сақшылары Мерседес маркалы автокөлігін тоқтатқан. Тінту кезінде полицейлер көлік ішіндегі жолаушыдан есірткі салынған спорттық сөмкені тауыпты. Тәркіленген заттай дәлелдеме сараптамаға жіберілді. Қорытындыға сәйкес жалпы салмағы 6 келі болатын кептірілген марихуана мен 412 грамм гашиш есірткісі болып шықты. Ер адам есірткіні Шымкент қаласының аумағында сатпақ болған. Ұсталған азамат бұрынаса ірі мөлшерде есірткіні заңсыз сатқан үшін сотты болған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабының 3-ші бөлігі. Есірткі заттарды аса ірі мөлшерде заңсыз сақтау бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдіктіге 10 жылдан 15 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру түріндегі жаза қолданылуы мүмкін.